Гүлкамал әнін естігенде толқымайтын қазақ жоқ шығар. Бірақ осындай әсем әннің тарихын, оның кімге арналғанын бірі білсе, бірі білмейді. Әннің авторы Тұрдықұлыш Естаев, ал сөзін жазған композитордың жұбайы Ханбибі Есенғарағызы. Ән 1988 жылы Тұрдықұлыш Естаевтің Нүрикамал есімді қызға ғашық болуынан туған. Ерлі-зайыптылар достарымен бірге табиғат аясына шығады. Отырыс бойы Тұрдықұлыш Естаев Нүрикамалдан көз алмайды. Тіпті оны биге де шақырады, алайда ару одан бас тартады. Үйге келген соң композитор пианиносына отырып, ішінен бір әнді ыңылдатып, оны қайта-қайта ойнап, таңды таңға атырады. Бұны естіген ақын бейжай қарап отыра алмайды. Қолына ақпарақ пен қаламын алып, тұншығып, жарыққа шыға алмай жатқан әннің сөзін жазуға кіріседі. Кейін айтқан келгені осы мет деп, өлеңді күйеуіне әкеліп берген екен. Ханбибі Есенғарағызы басында жары Нүрикамалға ғашық екенін білгенде, менен қай жер артық деп ойлағанын жасырмайды. Бірақ ақын кейін әнге арқау болған Нүрикамалды көріп, жарының талғамына риза болыпты. Ол бойжеткенге ғашық болмау мүмкін емес еді. Осылайша Нүрикамал әні дүниеге келді. Бұл әнді Естайдың қорланы сияқты бағаладым, дейді Ханбибі Есенғарағызы.